ура, менен бақытты, менен қуанышты адам жоқ шығар. Таңертең ұйқымнан тұрып, далаға шығып, жаттығуымды жасап, кухняма кіріп қалсам, кухнямды бір жинап қойыпты. Прикиньте, шайдың орнын бәрін жинап қойыпты. Ойбай, ятай, не керек, шайнектің сыртын ұстасам ыстық деп ойлап қалдыңыздар ма? Жоқ, конечно. Таңертең 7-те тұрып күлім жинап кеткен ол жерді. Біреу жинап кетеді, қайда, ондай бізге әлі ондай күн туымағанда шығар. Солай таңертең ерте тұрдым. Бүгін 7-те. Нешеде тұрасыздар, келіншектер, сіздер ұйқыдан. Солай комментарияға жазып кетіңіздер. Солай таңертең ерте тұрып, қонақ жайлап, таңертең адамдар келді үйге, соларға шай тамақтарын беріп, балам ұйықтап жатқан ғой. Балам ұйықтап жатқан кезде жинап алдым, а то жинатқызбайды ғой. Балам ұйықтап жатқан кезде жинап, балам ұйықтап жатқан қасына барып қайта ұйықтап алдым. Және де достар, пысық келіннің арнасына тіркеліп, колокольчикті басып, комментарий пікірлеріңізді қалдырып, қазақ келіндерін қолдап отырайық. Қазақты қолдамағанда қазақты кім қолдайды?